көрермен, Таңшолпан тікелей эфирде. Біз бағдарламамызды қонажай төрімізден жалғастырамыз. Меймандарымыз келіп жетті. Ендеше таныс болыңыздар. Филология ғылымдарының кандидаты Фазылжанова Анар Мұратқызы. Филология ғылымдарының кандидаты доктор, профессор Бимолда қызы Құралай ханым. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Амансыздар ма? Құралай ханым, Анар ханым, қош келдіңіздер. Бүгін біздің студиямызда ерекше тақырып талқыланады, өте актуалды тақырып, өзекті тақырып. Латын әліпбиіне байланысты қымбатты көрермен. Мүмкін сізді мазалап жүрген сауалдар бар шығар. Тікелей эфир телефондары сіздер үшін қызмет етеді. Сондықтан сауалдарыңызды біздің меймандарымызға қоя аласыздар. Сонымен алғашқы сауалымыз мынадай болсын. Жалпы латын графикасының енгізілуі елімізге қандай жаңалықтар алып келеді? Өте жақсы сұрақ. Анар ханым, сіз жауап бересіз бе? Құралай ханым, өзіңізден бастайық. Өте жақсы сұрақ екен. Шынымен де бұл жазу өзі санамен байланысты. Елбасымыздың сөзінде бір жолдары бар. Мына мен еліміздің бұқаралық санасын қалай өзгерту туралы ойымды тастағым кеп отыр деген. Шынымен де жазу бұл бұқаралық санамен тікелей байланысты. Сондықтан шынымен де алдағы уақытта біздің осы жазу туралы ойлауымызда үлкен өзгерістер болайын деп отыр. Өйткені әліпби миллионның құралы деп баяғыда ғасырдың 20-шы ғасырдың басында айтылған екен. Одан кейін 20-шы ғасырдың басында Ахмет Байтұрсынұлының біздің заман жазу заманы ауызша сөйлесуден артық дәрежеге жазу арқылы жеткен заман болады деп анау екінші 2% сауаттылық бар кезде айтқан. Ал қазіргімен салыстырсаңыз ол қандай сөз мысалы. Сонда жазу біздің өміріміздің барлығын араласып тұр. Көшеге шықсаңыз, сізді реттейді. Бір мекемеге кірсеңіз, сізді тәртіпке салады, немесе керісінше. Көшенің бәрі жарнама, қайда кіріп, қайда шығатыныңызды, немесе не істеу керек, не істемеу керек, бір нәрсені есіңізге салады, жарнама қаптаған. Көңілге тоқу үшін де осы. Иә, көңілге тоқу үшін де сөздер жазылады. Мекемеге кірсеңіз болды, мекемеде де қалай кіріп шығуды түсіндіреді, қайда кірмеу керек. Мысалы, біз былай қарағанда жазудың тұтқынындамыз осы күні. Мемлекет басшыларынан балабақшаға дейінгі аралықтың барлығы. Иә, барлығы жазумен байланысты. Оқу білім деген енді ол таза біз басымыз тек жазумен ғана тілдесіп, қағазбен ғана бір-бірімізді көрісіп жүрміз, түрімізді көрмесек те компьютер арқылы түріміз бір-бірін көріп жатыр. Сондай заманда шынымен де жазу өте жазу туралы өзгеріс, әліпби туралы өзгеріс өте ауқымды барлық қоғамның барлық мүшелеріне әсер ететін, оларды да бейжай қалдырмайтын үлкен процесс. Енді осы процестен кейін шынымен де алдымызда бізде өзгерістер бар. Ол өзгерістер қазірдің өзінде болып жатыр. Мысалы, бізде мынадай емле жазу әліппиге қатысты бір түсініктеріміз өзгеріп жатыр. Мысалы, бұрын емлеміз қандай еді дегенге ойланбайтынбыз. Автомат түрде ол солай жазылады, болды солай жазылады. Болды осылай бекіген. Қазір енді ойланатын болдық. Неге бұлай жазылады? Шынымен біз осыған дейін үсіп жазып келдік пе? Мысалы, неге 42 деп жаздық? Енді не болып қалды деген сияқты қарапайым тілдік сауалдар соның айналасында қарапайым жұрттың бәрі ойланып жатыр. Ол деген тілге деген өзің жазуына деген бетбұрыс басталды деген. Дұрыс айтасыз. Одан кейін тағы жұрттар ойланып жатыр. Ойбай-ау, біздің дыбысымыз неше болды сонда? Бұрын мектепте 12 деп үйрететін деді, мысалы дауыстыларды. Енді 9 ба, ана 4 дыбыс қайда кетті, дауыссыздардың құрамы қанша болды сонымен деген сұрақтар жай қарапайым тілдік білімді толықтыратын сұрақтар барлық көпшіліктің санасында бар. Содан кейін тағы да енді филолог мамандар, тілші, мұғалімдер, енді олар осыған дейінгі жазу сызу процесіндегі пайда болған күрделі қиындық тудырған тұстарына осы реформаны пайдаланып реттеп алайық деген бір жанашырлық. Осы жерде өз пікірлерін әр жақтан айтып жатыр, осыған дейін қате жазып келдік, енді қашанғы қате жазамыз деп, енді таза бұл маман ретінде өздерінің пікірлерін білдірген. Яғни бізде жалпы жай қарапайым тілдік санадан кәсіби санаға дейінгі аралықта жазу мен емлеге қатысты өзгерістердің алдында тұрғанымыз көрініп тұр. Және алдағы уақытта біздің жаңа емлемізбен үлкен өзгерістер болатыны
белгілі болып отыр. Ол мына әліппемен байланысты. Анар ханым айтар жатыр. Иә, жалпы биыл әліппе енді бекітілді, одан кейін көптеген насихаттар жүргізілді. Қазіргі нәтижесі қалай? Жалпы одан кейін қанша диктанттар жазылып жатыр, иә? Жалпы ұлттық, жалпы халықтық. Нәтижесі қалай болып отыр? Қазіргі кезде осы рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласынан басталған тілтанымдық реформа өзінің бірінші кезеңінен өтті деуге де болады. Өйткені 6 желтоқсан күні үкіметтің жанында ұлттық комиссияның отырысында ғалымдардың әзірлеген Ахмет Байтұрсын атындағы тіл білмейісінің ғалымдарының әзірлеп осы біз келіп отырған мәдениет және спорт министрлігіне қарасты Шайсултан Шайахметов атындағы тіл қазына ғылыми практикалық орталығының сынама сауалнамасы арқылы сараптамадан өткен түрлі талдаудан өткен емле ережесі мақұлданды. Сондықтан бұл өте маңызды қадам. Егер елбасының жарлығы латын әліпбиінің көшуіне бастаған тілтанымдық реформаға бастаған маңызды құжат болса, бұл үлкен емле ережесін бекіткен жиналыс, бұл біздің жазу тарихымызда, қазақ халқының тарихында ерекше бір бетбұрыстың бастауы болып тұр. Өйткені біз бұдан ары қарай енді барлық мекемелерде бұл мақұлданған емлемен жазуды бастап кетеді. Жаңа Құралай ханым өте жақсы айтты ғой, халықтың өз тіліне, өз жазуына деген ықыласы артты осы реформаның арқасында. Біз бұны реформа дейміз. Реформа деген түбегейлі өзгерістерге, жай ғана өзгерістерге емес, болашақ үшін маңызды, болашақ үшін қажет, болашақ үшін өміріңді оңтайландыратын өзгерістерге әкелетін құбылыс. Сондықтан бұл нағыз реформа. Өйткені қараңыздаршы, тек қана әріп ауысып қоймайды. Біз енді шет тілінен енген сөздерді 42 әріппен кирилдің дыбыстарымен орысшалап жазып жүрсек, біз енді оларды қазақшалап жазуды қайтадан бастаймыз. Қайтадан деп отырғанымыз біздің тіліміз. Мысалы, қоғам қайраткерлері, жалпы зиялы қауым өкілдері біздің студиямызға келгенде де, өзге де әріптестерімізге сұхбат бергенде айтып жүр. Бір қате сияқты, біз өтіп жатырмыз жаңағы латын әліпбиіне, жаңашылдық деп. Негізінде ол жаңашылдық емес. Біз қайта түп тамырымызға қайта оралып жатырмыз. Яғни біздің ол баста сол әліпбиде болды. Одан кейін бір кішкене, білмеймін енді, әсерлер, адасушылық мүмкін қандай да бір. Енді біз нағыз түп тамырымызға оралып жатырмыз деген оймен келді. Ешбір дамыған, саламатты, жазуының озық тәжірибесі бар елдер шет тілінен енген сөзді сол шет тілінің түпнұсқасымен жазбайды. Олар барлық сырттан келген әсерді игеріп, өзінікіне ұқсатып, өзіне ыңғайлап жазады. Міне, елбасымыздың бұл реформаны бастағандағы негізгі көздеген, жаңа Құралай ханым ол кісінің сөзін жақсы айтты ғой, бұқараның санасын өзгертем деген. Сананың өзгеруі мынау тілді реттеуден, жазуды реттеуден басталады. Бұйыртса, болашақта қазақтың баласы 42 әріппен өзге тілдің сөздерін де өзінікіндей жазуды бастайды. Біз жақсы жерлерін айттық әліппеге көшудің. Енді еліміз жаппай жаңа әліппеге көшкен кезде қандай қиындықтар болуы мүмкін? Мысалы, екі түрлі пікірлер айтылады. Латын әліппеіне көшкеннен кейін ата-аналар әсіресе, жас аналарды, ата-аналарды мазалайтын сауал бізге көптеп жолдайды. Енді мектепке баратын болып жатса, қазақ тіліне берсем бе, тіпті енді латын қарпіне көшсек, балам қалай үйренеді, қазір мектепті басқаша бастады ғой деген неше түрлі сауалдар келеді. Өздеріңізден жауап алсақ. Мынандай жағдай, осындай бір келеңсіз ойлар естіліп жатады әлеуметтік желіден, бізде одан хабардармыз, өйткені қазір осы мәселеге қатысты халықтың арасындағы пікірді реттеп жинақтап отырмыз. Осындай теріс пікірлер бар, көп емес бірақ та. Дегенмен де оларды қазірден бастап сол пікір иелерінің көзін ашу керек деп ойлаймын. Себебі, қараңыздар, қазір адамзат баласы бүкіл жер жүзінде құрмаласып, экономикалық жағынан да, мәдениеті жағынан да бірін-бірі танып, бірімен бірі араласып, құраласып кетті. Бұны біз өзіміздің ғылыми тілімізде біз бір үлкен жаханият деп атаймыз. Сол жаханияттың өкілдеріміз біз. Әрине, біз қазақ ұлтының
бірінші қазақ ұлтының елменіміз, қазақ тілінің елменіміз, ал енді ары қарай кете беретін болсақ, глобалды тұрғыда онда біз жаханият өкіліміз. Енді осы жаханиятты қараңыздаршы, қазір жаханиятта латын әліпбиінің заманы дәурені жүріп тұр. Қаншама мемлекеттер өзінің төл жазуы бола тұра графикалық кеңістігінде латын әліпбиін қолданады. Экономикалық қарым-қатынастарды реттеу үшін де латын әліпбиіне жүгінеді. Мәселен, Қытайдың экономикалық секторында латын әліпбиі баяғыдан дәурен құрған. Қазір Пекинге барсаңыздар, екі графиканың кеңістігінде боласыздар. Ол біреуі өздерінің иероглифі болса, екіншісі астында міндетті түрде латын қаріптерімен ағылшын тілінде аудармасы беріледі. Және Қытайдың өзінде Қытай сөздерін латынмен жазу дәстүрге айналып отыр. Бұл енді мен Қытайды ғана айтып тұрған жоқпын. Кез келген мемлекетті алыңыз, дамып келе жатқан барлығы да өзінің мына графикалық ешкімге тәуелді емес деген мемлекеттің өзін айтып отырсыз. Латын ешкімге тәуелді емес. Латынның қазір мәртебесі артып барады. Яғни енді ойланайық, біздің өміріміз, жаңа Құралай ханым өте жақсы айтты, біз графикалық кеңістік матрицасында өмір сүреміз. Сонда біздің графикалық кеңістігіміз болашақта қандай болады? Қазақстанда латын графикалық кеңістік кеңейеді, өйткені ол қазақ тіліне және ағылшын тіліне қызмет ететін графика болады. Сол кезде сіз балаңызды кеңейіп бара жатқан кең дүниеден айырып, ажыратып, тарылып бара жатқан тар дүниеге саласыз. Енді артық айтқан емес, жасыратыны жоқ. Кирилл графикалы кеңістік әлем бойынша тарылып барады. Себебі Кирилл графикасын өзінің төл әліпбиі деп санаған славян ұлттарының өзі де латынға көшіп жатыр. Көшіп кеткендері қаншама, әлі көшеміз деп отырғандары қаншама. Сондықтан біз осыны ата-аналар ойлану керек. Ол баласына ақпарат алуға қолайлы графикалық кеңістікке баланы беру керек. Демек, қазақ мектебіне беру керек. Ол мемлекеттік тілді үйреніп шыққан қазақтың баласы, басқа ұлттың баласы Қазақстан территориясында өзін еркін сезінеді. Өте ұтымды жауап болды. Жас ата-аналардың құлағына алтын сырға. Бізге хабарласқан көрермен бар желіде, күтіп қалған секілді. Алло. Алло, қайырлы таң. Алло. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ол көңілі көлдей тілегі таудай қазақ жұртына бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, тілектеріңіз Алла қабыл етсін деген тілегім бар. Таңшолпанның тамаша ұжымына жалынды сәлем Тараздан. Сіздердің тұрақты көрермендеріңізбін. Мына келіп отырған ханымдарға қош келдіңіздер деймін. Әрине, мен өзім зейнеттегі адаммын. Кезінде менің өзім нағашы атам осы араб тілінде оқыған болатын. Ол кезде елдің барлықтары қараңғы болған кезде, сол кезде мен нағашы атам айтатын, мына сендердің жаңа әріптерің біздің миымызды 180 градусқа бұрды деп. Сол айтқандай, ол заманда елдер не болса, қараң болса, біз бәріміз қазір сауаттымыз. Сол себепті бұның ешқандай үлкен мандай қорқынышты ештеңке жоқ сияқты деп ойлаймын. Дегенменен менің базалайтын бір сұрақ бар. Осы менің немерелерім қазір 10-11 сыныпта оқып жатыр. Осы балаларға жаңа біз шашал десе басалатын қазақпыз ғой негізі кезінде көбінесе. Осы ентісінде осы күрделі сұрақтар болып осы жағынан сондай қиналып қалмай ма деген сондай қатты бір маза ойлап тұр. Былай бәріне қолдаймын, әрине бұл өте жақсы нәрсе. Рахмет. Енді жаңағы бейімделушілік туралы айтып тұр ғой бұл кісіде. Олар кириллицамен оқып латын қарпінде өткізсе қалай болады, енді жағы қалай болады деп. Енді мектепті кириллмен оқыған бала ентіні да кириллмен тапсырады. Латынмен оқыған бала латынмен тапсырады. Ол латынды енді тапсырғанға дейін әрине ол машықтанып, дағдыланып, әбден сол латын графикасына білім алып келіп барып тапсырады. Ондай бір сорақылықтар болмайды. Ондай жағынан болмайды. Түсінікті. Зейнеткерлердің өздері бұл әліпбиге көшуді толықтай қолдап отырғанын білдіріп отыр. Шынында да үлкен кісілер ғой, негізінен сауатсыз болып қаламыз ба деп қорқыныш білдіріп жататын. Сол туралы бір ауыз айтайыншы. Ол ешқандай сауатсыз болып қаламыз деген қорқыныштың негізі жоқ. Әрине, ал егер психологиялық дискомфортқа бір азғантай уақытта ұшыраймыз десе дұрыс, ол болады. Өйткені әліпби ауыстырған кезде таңбалардың образы өзгереді, көз шалымға қабылдауға кішкене ауыр болады. Кішкене деп айтатын себебім, кирилл графикасы мен латын графикасы гомогенді әліпбилер.
Яғни олар бір текті әліппелер, кезінде олар бір грек әліппенен бастау алған, финики жазуынан бастау алған, таңбаларында ұқсастықтар өте көп, тұрсында 70% ұқсайды десем, қателеспеймін. Ал егер араб әліппенен латынға көшіп атса, мәселе онда күрделі болар еді, өйткен таңбалар мүлдем ажырап ұқсамайтын бір-бірінен екеу-екі бөлек жүйе. Сондықтан бұл жерде кішкене қорқынышты басатын осындай ақпарат бергім келеді. Қоғамда кез келген жаңалықты қабылдар алдында осындай бір мәселелер туындайды. Бірақ адам бәріне де үйренеді, бір адамның жасаған екінші адам жасайды. Көп рахмет сіздерге, таңғы уақыттарыңызды бөліп біздің студиямызға келіп осындай ұтымды пікір білдіргендеріңізге. Құрметті көрермен, бізде шағын аңдатпа, одан кейін бағдарламамыз ары қарай жалғасады. Алыстамаңыздар.